Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің отырысынан соң кеңес мүшелері орталық коммуникациялар қызметінде бас қосты. Депутаттар азаматтық қоғам институтынан келген жалпы жұртшылықтан түскен ұсыныстарды ескере келе еліміздің болашағы халқымыздың тағдыры үшін аса маңызды мәлімдеме жасауға мүдделі болғандықтарын айтты. По итогам заседания кеңес қорытындысы бойынша үндеу қабылданды. Бұл үндеу халық тарапынан түскен сансыз ұсыныстардың негізінде әзірленіп отыр. Бұл сайлау жай сайлау емес. Ең алдымен бұл дағдарысқа қарсы жасалып жатқан әрекет. Бүгінгі әлемдік дағдарыс бізге тәуекелге баруға болмайтынын, тез арада қорғану шараларын қабылдау қажет екенін ескертеді. Депутаттар үндеудің мақсат мүддесі жайында сөз қозғады. Әлемдік дағдарыс белең алып, дүниежүзіндегі геосаяси ахуал шиеленісіп тұрған тұста, президент сайлауын өткізу туралы бастама уақыт талабы дейді халық қалаулылары. Айтуларынша, жаһандық сын-қатерлерді сәтті еңсеру үшін Нұрсұлтан Назарбаевқа жалпы халықтық сенім мандатын беру керек. Жаңа мандат әлемдік дамудың жаңа кезеңінде халықты біріктіреді. Национальные интересы нашей страны. Біз өңірлерді аралау кезінде қарапайым халықпен жиі кездестік. Олардан көптеген хаттар мен ұсыныстар түсті. Қазақстан халқы мен мемлекетінің қауіпсіздігі, елдің ұлттық мүддесі таразы басында тұр. 2016 жылы дүниежүзілік дағдарыс шарықтау шегіне жеткенде, екі электоралды кампания, президент және парламент сайлауын өткізуге мәжбүр болатынымызды мойындауымыз қажет. Ал сайлау циклы шамамен бір жылға созылады. Дағдарыс кезінде бұл бізге керек пе? Керек емес деп ойлаймын. Мына бүкіл әлемдегі белгілі сарапшылар осы әлемдік дағдарыс әлі шегіне жеткен жоқ. Әлі қиыншылықтар талай болады. Оның ең қиын кезеңдері осы биылды жылғының соңында және келесі жылдың аралығында болады деп болжам жасап жатыр. Ал енді біз бұрынғы өткен қиыншылықтарды еңсеріп өткенбіз. Бұрынғы өткен қиыншылықтардан елбасының басшылығымен қиналмай халқымыз аман есен өткен. Ал енді бұрынғы қиыншылықтарды еңсеріп, мына өзіміздің бағдар болашағымызды белгілейтін Қазақстан елі стратегиясыны, нұрлы жол бағдарламасын іске асыру үшін сондай-ақ мына болып жатқан келесі сайлауда елбасынан кейін кім преемник болады деген сөздердің бәріне тоқтау салатын болады осы сайлау. Сол сайлауға бәріміз бір кісінің баласындай жұмылып, бірлігімізді, татулығымызды, қоғамдық келісімді нығайтып баратын болсақ, біз жеңіске жететінімізге ешқандай күмән жоқ. Мы убеждены, что выборы нужны. Біз сайлауды қолдаймыз. Сайлау елбасы ұстанған саяси бағытты одан әрі қолдау үшін көп ұлтты елдің бірлігімен тұтастығын көрсету үшін керек. Ұлттық рухты көтеріп, ішкі ынтымақты нығайту басты мақсат. Себебі біз бірлікпен ғана кез келген қиындықты еңсереміз. Алдағы 5 жылда біз 2050 бағдарламасын жүзеге асырудың сенімді негізін қалауымыз керек. Бұл бағдарлама біздің және балаларымыз бен немерелеріміздің болашағының бағдарламасы. Оны жүзеге асырсақ, халық табысты да жайлы жағдайда өмір сүретін болады. Қазір көп ойланып толғанып отыруға уақыт жоқ. Сондықтан мен кезектен тыс президенттік сайлаудың өткізілуін қолдаймын. Сейчас весь мир испытывает новую волну. Қазір бүкіл әлем экономикалық қаржы дағдарысын бастан өткеріп жатыр. Бүгінгі дейін жеткен жетістігімізді жоғалтып алмай, сақтап, одан әрі дамуға бел буымыз керек. Біздің елбасы бұрын өткен түрлі дағдарыстан халықты аман алып шықты. Сондықтан да бұл сайлаудың маңызы зор.